Кеше қайда болдыңыз? Эфирден кейін. Эфирден кейін мен кептелістің аяқталған кішкене күте тұрдым да, сөйтіп такси шақырып жұмысқа бардым. Жұмыста тоже 11-ге дейін, 11:30-ға дейін болды. Сосын жаңа біз ақылдасамыз, тағы да ертеңге план қоямыз да. Сонымен 12-ге дейін ағам келді. Күл келген болатын кеше сол кезде. Үйіңізге алып бара жатырмын деді. Сосын мен үйде емеспін дедім. Кімнен екен айтқан жоқ, не зат екен айтқан жоқ. Бірақ келген кезде ағам үйге алып қайтып бара жатқан кезде бірге шықтық. Сол кезде гүлді келді, алып келіп берді. Кімнен десем айтпады, мен суретке түсіріп алды. Түсінбей қалдым, олай бола ма деген сияқты. Обычно олай болмайтын еді. Қызық екен. Бірақ бетімді жауып тұрдым, енді тек гүлді түсіргісі келген шығар, қыздың қолына жетті деген мақсатта түсірді деп ойладым. Бірақ біздің айтып жатқан әңгімеміз гүлге қатысты